Селам алейкум сайгылы сердилер, бұл хабарлер информацион программасы студияда Медат Харилов болына. Бүгін кей айнымызда бойле вақалар аққында. Яны тіндувлер, хуветчілер Джанкове сейтлер районларында қырым татарларының әвлеріне келді. Януковичның девлет хайынлігі аққында иш, Рифат Чубаров хабатлы жи тарафның шаты оларақ. Европа парламентінде қырым меселесі, Ахтем Чигоц қырым құртылмасы үчін бірлікке чағырды. 2014 сенесі февраль айының 28-інде Русия әлі аскерлер қырым юхары шурасыны контроль етіп, депутат ве журналистлерінден джеп телефонларыны тұтып алайдылер. Бұ ақта сабық президенті Виктор Янукович іші бойынша кечірілген махкеме отырышывы девамында Милли Меджлис рейсі Рифат Чубаров білдірмекте. Айтханларына көре февральның 28-інде ерлі телеканалар Қырымда Назирлер Шурасының яны рейсі Аксенов олғанына білдіргенлер. Мартның бірінде есе о Русия президентінден Қырым құртармасы үшін ярдым сораған. Чубаровның қайд еткеніне көре 2014 сенесінің вақияларының Русияның ачық тежауызы деп саймақта. Ләкен мартның 18-іне же ярым аданы арби контролі алтында тұтмақ үшін Украинадан Москваның ербір әмірі еді айтілмесі ве Қырымда Абхаз вариантының ішлетілмесінде емін еді. Февраль айында Қырымдаки вазиет пек кергін еді. Бұның бір қач себебі бар. Бұрысы ресми Джумхурет акимиеті бұтын ли сатып алынған еді. Акимиет ачық бе халқы күнде Киевге майданға қаршылықын көсергенлеріні топлап, еолажағынен оғырашайды. Айны заманда Қырым Джумхуретінің юғары шурасы 2013 сенесі декабр айындан башлап, Санки Дерсон милли бүліклеріні тізіп, наразылық акцияларыны кешірейді. Тіркімінден бір қач жазасына қаршы джинай іш ачылды, ләкін соңында бұл ішлеріні қапата еділер. Ишгал етілген Қырымда Русия тарафындан кечірілген террор девам етмекте. Бұ ақта Европа парламентінде Милли Меджлис рейсінің муавинлері Эльми Амеров ве Ахтем Чигоз білдірелер. Оларның Брюссельдеке чықышлары ярымадада инсан ақларының бозуғларына бағышланған еді. Умеров ве Чигоз Европа депутатларына күтлеви тентуф тепкілер апыс ве джезалар аққында хатырлаттылар. Айрыжа Милли Меджлис рейсінің муавинлері қырсызланған, өлдірілген ве ғайып олғанлар онларжа инсан аққында білдіріп, Русияны халқара тешкілатларыны талап ве тавсиелеріне құлақ асмаған, халқара махкеме қарарларыны еріне кетірмеген терроризм девлеп деп адландырдылар. Русия бір шарт қоймадан Украинаны рад қалдырмаған че Қырым ведан бастан чекілмеген жона қаршы кірсетілген санкцияларыны заифлатмамалы ве ляғу етмемелі. Сеси басқына аризаларыны ве резолюцияларыны девам еттірмелі. Спорт ве медени тедбірлерде байкот епмақ керек. Иқтисади санкцияларыны арттырмақ керек ве олар Русияны Қырым ведан бастан чықмаған мечбур еттірмеген же оларыны кенешлетмек керек. Это не часть территории, это колония России. Террорист Улган президентінің саляф күні яқынлашмақта, бұның саляф ол мағынаны әрке санлай. Русияда саляф деген шей ек. Рейберов күні есе террорист Путинның қамнилештіруф күні. О қол ұзатып, әлі сықылажақ адам ол мағынандан әменім. О бұрей беруф күнінен Қырымның өзінің территориясы оларақ таздықламақ істей. Ама о территорияның бір қысмы дегілді Русияның мустемлекесі. Бүгін анда көпір дегілді шейтан көпірі құрыла. Анда тарихи мирас ең етілі. Экологияның базиеті февкуляды фена алды. Сізлер бұзым аятымызны құртарғаны кебе кенеді бірлеші бұна қаршылық көстерменізні риджа етем. Бұзым сияси мүбісілерімізні, халқымызны, ватанымызны құртарыңыз. Қырым Мұқтар Джумхуриеті қында Украина яна язанысының 10-ші бөлігіне кележек денішмелері бойынша мұзакерелер девам етмекте. Киевде кечірілген пресс-конференция девамында фальджилер Украина президентіне мұрадиатыны еллағанлар. Анда есе олар Қырым Татар Джумхуриетінен бағлы ойс проектіні анлатқанлар. Весіха ішлетілуі насыл алда олғанына ве іш группасының азалары ве Қырым-Татар жемааты ярамаданан келеджігі насыл олажаға қында Руслан Халапов біле. Қырым Мұқтар Джумхуриетіне бағышланған Украина анайзасының 10-ші қысымындаки денішмелер бойынша іш группасының 1-ші топлашуы кечкен сене сентябр айында кешірілгеніді. Халық депутатлары мемурлар ве жемаат фаалдары бір афта ішінде 137 мадде бойынша денішмелер кірсетілмесіні тәкліп етті. Олардың арасында тек екісі тиілмеді. Іш бүгінге же девам ете. Наша
задача. Біздің вазифемыз мүмкін олған деңішмелеріні ифады етмектен ғайры, бұның деңішмелері әмелдегі анаясасының башқа мәдделеріне максималь шекілде ұйғынуфе аңлайшылы олсын деп, бұның өзерінде іш кечірмек. Айны заманда біркач файлының бақышлары иш группасының ноқтайы назарындан фарқлана. Олар бұны Украина президентіне азырланған ачық мұрачатта білдірді. Бұ тахмин етілген мұхтарет адының ярамада статусының ве Қырымдаки Украина кемет органларында Қырым татарларының темсілджілігі меселесі. Меселя бір тешебюз группасының файлері мили территориаль мұхтарет веки палаталы парламент тешкелетмеге теклиф еті. Мы предлагаем назвать его... Біз оны құрылтай деп адландырмаға түшінеміз. Юқары палата – меджилис. О, есі Қырым татар топылығынен ве Қырым татары олмай білген қоранта азаларынен шекілене. Екіншісі есе бұ ұмыми Қырым бөлгесінде шекілленген векелер палатасы. Иш группасы Қырым парламентінің тізілішіні башқа түрлі көре. Милли меджилис рейсі Рифат Чубаровның фікіріне көре, канун чықарыджы орган бір палаталы олмақ керек. Ама айны заманда о денешмелер бойынша еркес ос тікліфлеріні көрсете білежегіні қадарлыта. Иш группасының топлушыларында чылышыжақлар текрарлайым. Истегі олған ербір Украина ватандашы бөле имкен алды, чүнкі бізім топлушыларымыз ачық еді. Мерамны білдірген еркес ічін кырыш ачық еді. Шекіл пек мұйым. Халк депутатлары есе бергілесін. Бұ яңылыш бір янашыл. Манасы мұйым. Эсас біз текліф еткен шелер Қырым тамыр халқы оларақ Қырым татарлар халқының аққылары текіленмесіне максимал ярдым етсін. Рифат Чубаровның айтқанларына көре, Қырым меселесі бойынша анаяса денешмелері ярамада өзерінде Украина суверенитетіні пекетмек керек. Ама Қырымның кележек статусы ақында лейха нәтижелері ақында лаф юрсетмеге дайырте. Иш группасы Весіқа өзерінде чалышмаларына девам етмекте. Келечекте о Конституцион комиссияда музакере етіліп, Юхары Шурада рейберуге чығарылажақ. Руслан Халапов, Алексей Трушин, Хабирлер, Юахрым. Илха Хатильген Керичте, Митридат Мердвенана конструкция, сына Дагатмага Башладылар. Анда Басама, Каплама, Полякасы, Вегрифон Ларна, Боза Башладылар. Шарки Карам, Тарихи Медини, Корганан Мудира Татьяна, Умрихина, Бальдергин Некуре, Бури конструкция Ишлерна Касма. Чунки Мердвенан Касма, да, и Кабином Бешендисинисы, июня Инда, Тахлганеда, Яхлганеда. Тунеон малюма улғанны кібі да бір декат чекінде ер ені кәле қалесі да дағытылуға оғырады. Баш кемерден бір қач бұйықташ еқылған, ама ешғал етілген Қырым назерлігінде білдіргеніне көре еқыл. Қале ічін еқылу телекісі йоқ, ені кәле да 18-інде асырда құрылған мемар жылы қабидесідір. Бу сонки байхатлары олған сейсмологик адеслерінің нәтижесідір. Хрының шархи хысмында джеди сарсынтылыр олған ады. Вербе тайры технокен вазиет бұл бөйлесін мы, чо харабалар вехалины кесіп кешкен демирел трендері дабы насилі бепыла. Доғуф яда олюм весеқаларының алынмасы Қырым сакинлері ічін ағы хейбір сынавдар. Весеқалар махкеме қарарына айзайсасланып беріле. Украин қанунлары саделештірген процедураға чалышса біле, Қырым сакинлерінің проблемлеріні эксілтмей. Тавсилятлы жәлеп қамызда сейретміңіз. Владимир Лишенко ижгалден сон Қырымдан көчіп келді. У ғуқчы бірчоқ кере мәкемелерді ватандашларының ақларыны құрды. 2016 сенесі апрель айында Ильхақ етілген ярамадада Владимирның дайысы кешіне. Олюмшы әдет намесі алынмасының үнчеліклерінің біліп, у мәкеме үшін керекле весеқаларына ве атта делілеріні топламаға реджа еткен. Олар дайының олесінің ве оның мезірінде қойылған хачының фотосының чехарған. Бұ весеқалар оның өлгенінің ізбатламақ үшін керек еді. Ижғал шырайтынды ешамаға мечбур олған инсанлар үшін Украинада доғу ве олюмнен бағылы весеқаларының алмасы фарқлы шекелге таби әне мақкеме бастасымен япыла. Ама қолайлаштырылған шекелде. Владимир керекле весеқаны ярым елдан сон алған. Бұ вақыт ішінде о, чешіт девлет мойсесілеріне барған. Ұқық емайджелерінің сөзлеріне көре, бойлы вазиет істеснадегіл нормадыр. Қырымыларыны керекмеген весеқалар кетірмеге мечбур етелер. База аларда мақемелер бір елға жеді бамете. Джузави Усулханын намесінде қолайлаштырылған ветіздештірілген тірті белгенінген. Ама сөз кексе аларда ұлғаны кібі кейфетлі қанулар ерамай ұлғы құры жәмелият ветдебет кезмечелерінің зайы дәрежесі себебінден бозула. Весеқаларының ресми еліштіруі елі қиынықлар себебінден адамлар весеқалар үшін дәвлетінің қыта қысымына бара алмай. Ұқықы весе
саяси араштырмалар меркезінің эксперты Андрей Гнидының сөзілеріне көре, дұғу веолюма деселеріні ижғали тілген қырым ведан бас сакелерінің тек 10% ресмилештірді. Кибен 14 февраль айында, кибен 17 сенесе юн айнаджи, ош 170 бенден зеді дұғу веолюм олды деп айта білеміз. Біз бізі мәлен нәзерлігімізге мұражат әткенде, олар тек 31 бенден зеді ғуки джетін ресмилештірілгенінің білерді. Украина ижгаль верген территорияларда улюм ведугу вақында малюмат таздықланмасы ичун норма чыхарма керек. Бу норма девлетнің қыта қысымында ухухи бесихалар берілмесіне темел олмақ керек, дей ухух имайджилер. Вақтынжи ижгаль верген топрақлар назерлігінде бу меселені білелер. Улар джима тышкелетларына яны қанунны ишлеп чыхармаға теклиф етті. Ольга Коваленко, Валентин Гринберг, Хаберлер, Юахарым. 10 күнлік апыз жазасы бойле қарарыны ижғалдилер Энвер Крошха чығарылған. Бүгін сабадан оның өвіне ФСБ қадимлері келгенлер. Тінтуден соң оны Джанкойның полиция бөлігіне алып кеткенлер. Андан ісе оның ұшыны мақкемеге еллағанлар. Энвер Крош 2012 сенесі іштимай яғларда фото пайлашмасы себебінден қабатланыла. Бұнен мен сағылықлашам студияда Медат Халилов чалышты, бізді іш күндері сейіретініз бе, Фейсбукта ЮА Қырым сайфесіне қошылыңыз.